Соңғы кездері көбіміздің көріпкелдік қасиетіміз оянып жүр. Оған болып жатқан оқиғалар себеп шығар. Мен де өзімше болашақты болжап көрген едім. Келешекте мемлекеттік мекемелердің барлығы мына телефонның ішінде болатын тәрізді. Өйткені цифрлық технологиялардың сиқыры таңғалдырады. Еліміздегі соттар электронды жүйеге көшіп жатыр. Қазір тараптардың мәжіліс залына жиналуы міндетті емес. Онлайн байланыс арқылы сот процессері өте береді. Мұның қандай жақсылығы барын Гүлшат Арыстанбекқызы түгендігіне әріптесімнің бейне материалына көз жүгіртейік. Нұрсұлтан қаласының Сарыарқа аудандық сотына келген тараптар осыған дейін мына мәжіліс залына жиналатын, ал қазір онлайн түрде кездеседі. Сот жұмысын цифрландыру аясында қол жеткен басты жетістік видеоконференция арқылы тараптардың сотқа қатысуы. Бұл уақыт пен қаражат үнемдеудің ең оңтайлы жолы. Виртуалды сот деп аталатын қанатқақты жоба аясында өткен жылы 30, ал биыл 100-ден аса сот отырысы өткен. Соттасатын адам сотқа келмей сотқа арызын да беру мүмкін. Жаңағы сотқа жаңағы ұялы телефон арқылы сотқа өз қатысу да мүмкіндігі бар. Сотқа келмей, сот шешімінде одан кейін жаңағы сот кабинеті арқылы алып, ішінде QR-коды бар, барлық мемлекеттік органдарда қазір QR-кодты да оқитын аппараттар бар. Сондықтан қазір енді ана печать алып, бұрынғы сияқты сотқа 3-4 мәрте келіп, ондай қазір бізде жоқ. Сотқа арызды жаңағы интернет арқылы тапсырып, сот мәжілісіне жаңа қалау тілегіңді білдіріп, сот мәжілісіне ұялы телефон арқылы қатысып, сот шешімді жаңа сол кабинеттен алып, ары қарай уақытын бөлмей сотқа өзі жұмыстарын жасап жүруге сондай мүмкіндіктер бар бүгінде. Бұл бағытта жасалып жатқан жұмыстар жетерлік. Мәселен, өткен жылы пилоттық жоба ретінде ашылған мына фронт-офис кеңсесінде азаматтар кез келген құқықтық мәселелері бойынша қажетті мамандардан көмек алуда. Другой вид, было очень много народу. Бұрын бұл жерде бәрі басқаша болатын. Кезекте тұратын адамдар саны көп болған соң үнемі қарбаласқа тап болатынбыз. Қазір фронт офис ашылғалы бәрі өзгерді. Қызмет түрлерінің барлығы электронды бола бастаған. Мен мына QR-код арқылы осындағы мамандардың байланыс нөмірлеріне хабарласып жазылдым. Талап арыз жазудың үлгісінде осы арқылы көріп отырмын. Бәрі ашық, ыңғайлы әрі қолжетімді деп айта аламын. Виртуалды сот жобасы бейнеконференц байланыс жүйесі, электронды кезек, құқықтық ақпарат орталығы. Аталғанның барлығы сот жүйесін цифрландырудың жемісі. Нәтижесінде бұл жаңашылдықтар азаматтар үшін қолайлы әрі қолжетімді қызмет алумен қатар, осында қызмет ететін мамандардың жұмыс жүктемесін азайтуға да сеп болып отыр. Бізде істердің бәрі электрондық түрде қаралады. Қағазсыз сот мәжілісінің бәрілерінде компьютер қосылған. Судья істі қараған кезде қағазбен қарамайды. Оны жаңа қағазбен шығармаймыз. Ол біріншіден қағаздың экономиясы, ол біріншіден мына светтің экономиясы. Ол жаңа картридж қағазына істерді тігетін жіптердің бәрін алған кезде, бір біз мөлшері былтырғы жыл санаған кезде, біздің сот 7 айдың ішінде 1,5 миллиондай ақша жаңа экономия болды да. Судьялардың да, сот мәжіліс хатшыларының да, мамандарының да жұмысы азайды. Себебі жаңағы мына азайғаннан кейін жаңағы мына аса бір ауыр істер, даулы істерге қарауға судьялардың уақыттары көбірек болып жатыр, мүмкіншіліктері болып жатыр. Сөз жоқ, қай салада болмасын цифрландыру мен IT-технологияны дамыту қағазбастылықтан арылтады. Сарыарқа аудандық сотында қазір жұмыстың 70% электронды түрде жасалады. Бұл дегеніміз уақыт пен қаражатты үнемдеудің таптырмас жолы. Қазақстандағы сот жүйесін цифрландырудың бұл жарқын үлгісі бүгінде республикамыздың барлық өңірлеріне таратылуда.